Шығыс Қазақстанда шілде айында ғана пайдалануға берілген тұрғысын бір су электр станциясы 6 миллионға жоқ киловатт сағат электр энергиясын өндірді. Станцияны салу кезінде су электр станцияларын жобалау саласындағы жаңа жетістіктерге сәйкес келетін заманауи техникалық шешімдер пайдаланылды. Электр нысаны еліміздің шығысын ғана емес, өзге өңірлерінде қажетті энергиямен қамтамасыз ете алады. Тұрғысын бір су электр станциясы Алтай ауданындағы тау арасына салынған. Сыртынан қарасаңыз, көзге шағын ғана болып көрінгенмен, станция жылына 80 миллион киловатт-сағат электр энергиясын өндіруге қауқарлы. Қажетті техникалық құрал жабдықтары жаңа, әрі соңғы үлгідегі қондырғылармен жабдықталған. Жалпы қуаты 24-9 мегаватт, 3 агрегаттан құралады. Бірінші агрегаттың қуаты 1-9 мегаватт, қалған 2 агрегат 11,5 мегаваттан. Бірінші агрегат жұмыс істеп тұр, қуаты 1-9 мегаватт. ГЭС-тің 3 агрегаттың толық істеуі ол бізде судың келуіне байланысты. Теңгесіз жоба Байтерек ұлттық холдингінің еншілес ұйымы Қазақстанның даму банкі арқылы қаржыландырылған. Нысан құрылысына 14 миллиард теңге жұмсалып, оның 64% Қазақстан даму банкі мен ДБК Equity Fund және өндірісті дамыту қорының несиелік қаржысы. Қаржы уақытылы бөлінді. Қазақстанның даму банкінің қолдауымен Шалғайда орналасқан су электр станциясының құрылысы 4 жылдың ішінде толық аяқталды. Хотел бы отметить особый профессионализм сотрудников Банка развития Казахстана. Қазақстанның даму банкі қызметкерлерінің кәсіби біліктілігі жоғары екенін атап өткім келеді. Осы банктың арқасында станция межелі уақытында іске қосылды. Қаржыландыру мәселесінде кедергі болған жоқ. Керісінше, қажетті қаражат керек кезінде аударылып отырды. Станцияда 15 адам қызмет етеді. Мұндағы қондырғылардың көбі автоматты түрде істейді. Қызметкерлердің ойынша осы тектес шағын әрі өндіріс қуаты мол су электр станциялары өзен көлі көп таулы өңірлерге өте қажет. Бұл су электр станциясын салу өте ыңғайлы. Су жинайтын орын қостаудың ортасындағы шағын ғана аумақ. Ешқандай ауылды немесе өзге де қоныстанған нысандарды көшірудің қажеті жоқ. Қазіргі уақытта Шығыс Қазақстан облысындағы энергия тапшылығы 2 миллиард киловатт-сағатқа жуық. Сондықтан алдағы уақытта осы жерде тағы да 2 су электр станциясын салу жоспарланған. Құрылысшылар оған қажетті қаржыны өздері сенім артқан инвестор Қазақстан даму банкінен алуды жоспарлап отыр. Айта кетейік, аталған банктің несиелік портфелінде күн және су жел электр станцияларына арналған 6 жасыл жоба бар. Динара Жоламанқызы, Қанат Елиев, Атамекен Бизнес, Шығыс Қазақстан облысынан.